Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Бүгін 4 ақпан айы. Бүгін сол форельден жарыс болады. Сол жарысқа және бауырлармен қатысуға келдік. Сағат 7:30-да басталады, сағат 4:30-да жарысын аяқталады. Сол кезде сіздерге жарысын, балықтың түсу сәттерін, және жарыс қалай өтіп жатқанын полный түсіріп көрсететін боламыз иншалла. Мына бауырларымызбен таныса кетіңіз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бүгін удачный рыбалкада иншалла. Бүгінгі сондай мына жақта бауырлар сондай рыбалканы ұйымдастырып жатыр екен. Содан кейін бүгін сағат 7-ден басталады деп жатыр екен. Алла бұйырса иншалла, міне біз келіп тұрмыз, сағат уже 4:30 болып қалды. Алла нәсіп етсе. Сол бүгін сәттілік болса иншалла, жақсы жерлер болса әрі көре жатасыздар иншалла. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Сол удачный рыбалкаға келдік. Сол ұтқан нелеріміз сәтті болсын. Каналымызға подписаться етіп кетіңіздер, лайк басып, комментарий жазып, колокольчик басып кетіңіздер. Удачный рыбалка 204 адам болады екен жарыста. Бүгін міне 4 ақпан, таңғы сағат 5:30 болды. Жәнегі кім қай зонаға, қай квадратқа баратын жәнегі жеребьевкалар болды. Мыналардың бәрі балықшылар. Міне форельге жарысқа келіп жатыр. Біз өзіміз де қатысып жатырмыз иншалла. Мына фара бауырымыз. Иншалла міне келдік. Удачный рыбалка басылайын деп жатыр. Алла бұйырса иншалла. Алланың бұйыртқаны болады. Иншалла. Өте қызық додасы болайын деп тұр ғой, өте қызық додасы. Сәттілік тілеймін иншалла. Чё там, брат, настрой как настрой? Мощный, да? Всё вам. Ни чуши, ни хвоста, братан. Вам также. Да, иншалла. Кому повезет, тот и выиграет, да, брат? Конечно. Иншалла. Удачный рыбалка. Ребята, в красную зону подойдите, пожалуйста. Жарысқа қатысып жатыр иншалла. Бір балық ұстадық. Старт басталып кетті уже, Азико. Түсіндіріп айтып жіберші, тыңдап тұр қазір. Міне, қармақтар. Жарыста қатысып жатқан адамдар. Спинговать етіп жатыр. Қармақтармен.